Арымың құдағидың қолына беріп тұр, құдағи өзі тауып береді, тұрмыз деп, не қып, е? Сөйтейік па? Анда уақыт келсе мен қалада. Құдағидың қолына берейік, құдағи өзі. Алған көрпешемізді ортаға қойайық. Ары, көрге қой. Ал құдалар, сырға салу рәсімін бастайық. Ендіше ортаға Аяжан келініміздің ақ жеңгел бойынша екі ақ жеңгесі қызымызды алып шықты ортаға. Ендіше екі жеңгесінің кәдесін берейік. Көріндігін беріңіз, құдағи. Ойда, жеңгелердің жүзі балбыл жанды ғой. Кәдесін алып еді. Ал келесі кезекте сырға салу рәсіміне Әлия құдағиларыңыздың жан құрбысы Марал ханымды ортаға шақырсақ, сол кісіге бұйырып тұр бүгінгі сырға тағу. Ардақты құдалар, бүгінгі берекелі бас қосуымыз екі әулеттің ортасын жалғап, екі жастың бақытты болашағына бастайтын ерекше күн. Қазақ халқының қазыналы, құндылыққа толы салт дәстүр әдет құрып, жөн жоралғысын орындайық. Сырға салу бұл үлкен мәні бар ерекше салтымыздың бірі. Бұл мәртебе бүгін маған бұйырыпты. Біз бар бақытым балаларым деп тұрмыз. Қасиетті Қайнар атты ауылға ақ ниетпен келдік келін алуға. Құда болып Райымбектей өлкемен қуануда Ришат пенен Алия. Ришат өзі осы ауылда туылған. Бас редактор, журналист қой қашаннан. Көз қарасын ашық айтқан бұрыннан. Қазір блогер, әлеуметтік желіде танымал. Ал кезінде телеарнада танылған. Әлішерде әке жолын жалғаған, мамандығын журналистке арнаған. Балалықтың балдәуренін бір ортада өткізіп, жүрегінің таңдауы ол Аяжан. Әлия менің құрбым, группаласым, сырласым, отбасылық достарымыз ғой сыйласым. Құда болып мәртебеміз өсуде, екеу етіп баламыздың бір басын. Алжан елі құда болды сіздермен, зор ілтипат, ыстық ықылас жүздермен. Шоған елі аялаған Аяжан, сырғалым болып жекжат болды біздермен. Кедергісіз тегіс болсын жолдары, ажырамай бірге ұстасқан қолдары. Бізге артық нәрселердің қажет аз, қыз бен жігіт бақытты болса болғаны. Ал мінекей құда болдық ағайын, біз сіміллә деп қыз сырғасын гауһар тастан тағайын. Алжан шоған құда жекжат боп жатыр, жақсылықтың куәгері болайық. Оң қолымен оң құлағынан бастайын, екі жастың әрбір бастаған ізгі ісі оңды болсын деп.
өрмелінген Италияда өндірілген алтын сырға аяжанға тура сол гауһартастай жарқырап жайнап